Сәлем, достар! Сендермен бірге Roblox Mix. Және де бүгін мен қайдамын? Roblox ойнайтындардың барлығы біледі, бұл, әрине, Брукхейвен. Достар, давайте ойын басталмай тұрып, менің арнамда тұрған екі видеоға лайк басып, комментарий жазып, жаңадан шыққан болатын. Біреуі «Игра в кальмара», ал біреуі «Обби әжейден қашу» болатын. Және де, әлбетте, біздің арнаға тіркеліп, колокольчикті басып кетеміз. Достар, соңғы кездері мен бүгін негізі үш видео шығаруым керек болатын, бірақ та белгілі бір себептермен шығара алмай қалдым, себебі менің видеоларым өшіп кеткен. Ал мен екі ойын ойнаған болатын: біреуі түрмеден қашу, біреуі паркур болатын. Және ой, жарайды, оған мұңаймаймыз. Біз бүгін өзімізге үй саламыз. Және де байқап тұрғандарыңыздай, мен бүгін мужик емеспін, мен бүгін әп әдемі қазақтың қара домалақ қызы болып тұрмын, сары домалақ дейінші. Жарайды, давайте ең бірінші біз үйді қайда саламыз деген сұрақ. Бірінші қаланы давайте бір аралап шығамыз, мүмкін, өзіме семья таба аламын. Біреулер ортаға, мына жақта ярмарка ма, не болып жатыр, выставка болып жатыр ма? Өлә, мына жаққа бүйтіп кіре беруге бола ма, не? А, типа анау медицинский ма, неменелер құрап тастаған мыналар, шыны ма? Отырып алайыншы. Кеттік, отырма, Артур. Ош, ту, не болып жатыр маған? Артым, отыр. Ей, отырсай, ей, бауыры, бауыры, отыр. Мына пикми машинаңды алып кет. Ладно, мен мына мотоциклмен біреуден ұрлап алдым, достар. Ей, е, до того жадныйсың ба, не? Беркеші, бер. Е, до того жадныйсың ба? Қалай ұруға болады мынаны? Қалай ұруға болады мынаны? Давай, мына мойныма отырғызып аламын. Берге, бере, берге, мә. Отырам, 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 отырам. Мойныма отыршы, бауыры, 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 мойныма отыршы, мойныма отыршы, мойныма отыршы. Отырмайсың ба? Құры бар онда. Коляска ма? Давайте сам мынаумен жүреміз. Мынау тез жүреді, чем ана машинадан ше. Или мен машинаны айдай алмаймын. Так, мынау не? Мынау не? Біз бұның ішіне кіру арқылы ғана білеміз. Мынау, әрине, заправка, мен бұны білемін. Мен де бір нәрсе біледі екенмін ғой. Мынау не? Мынау парковка ма или офис па, бір бәле ғой. Короче, біз мына жаққа үй саламыз. Мен, достар, Роблоксты жаңадан бастап жатсам да, Брукхейвенді бұрында көп ойнайтынмын мен, яғни бұрында Роблокс ойнағанмын. Давайте мынаның үйіне кірейік. Оу, адам бар ма? Походу, ешкім жоқ. Давайте үйлерді аралаймыз. Көршілер мені өлтіріп тастамаса болды. Давайте, мынау кімнің үйі? Мынау кімнің үйі? А, мынау үй емес екен. Ладно. Ей, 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 отырма, сен отырмайсың әлі. Үйлерді тонаймыз біз бүгін. Ана жақта қап қара болып тұрған үйге барайықшы, достар. Достар, мен бүгін үй салмайтын сияқтымын. Мынау үй ма өзі? Анда үй екен. Мынау, походу, андай түрме сияқты үй екен бар ғой, ашылмайтын, кілттеп тастапты. Ладно, фирма тұр ана жақта. Қалаға барамын мен бүгін. Немене, фирмада атаңның басын жоғалттың ба? Кенесарының басын алуға барасың ба? Кеттік, ал, түш, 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 секіреміз. Мынау машинаны секірмейді, ал мынау секіреді. Бір жақсы осы да. Е, кеттік, кеттік, кеттік. Кімнің зәресін ұшырамыз? Е, былай жүрейікші. Блин, мына киім ұнап тұрған жоқ ше. Үй салып, өзіме киім ауыстырып аламын ғой деймін. Ана выставкаға барайықшы, достар. Мынаны отырайық. Ей, ей, достар, мен сендерге қазір фокус көрсетемін. Жүр, аналарға фокус көрсетеміз. Қараңдар, мен, короче, ауада отыра аламын. Менің де суретімді салшы, менің де суретім. А, мына полиция екен ғой. Дай, мойныма отырғызамын мен сені. Отыршы мойныма, отыршы мойныма. Отырдың ба? Мына не істеп жатыр? Қайда? Ей, мынау да бір Майнкрафттағы жительдер ұқсап кезден қашып кетеді. Давай, мен сені көтеремін. Е, негр, қолыма отыршы, мен сені көтеремін. Құры бар, е, мында отырмасаң. Так, не істейміз біз бүгін? Атқа отырып аламыз ба? Че то аттар бос емес сияқты. Аттарды ипподромнан алу керек. Так, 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 велосипед алайықшы онда. Пикми велосипед аламыз ба? Неге мыналар көрінбейді маған? Мынау не, бір нәрсе party дейді ғой, қашан болады? Бүгін кешке ма? Ей, жүрсей, бауырым, не болды саған? Не болды саған, а? Өз өзімді ұруға бола ма? Скейтбордқа отырып алайық. Қараңдар, ей, мен ауада жүре аламын вообще то. Магазин тонаймыз ба? Біреуін алып алайық. Түсші, түсші, түсші! Менің Роблоксым қуып жатыр бар ғой. Алыңызшы, алыңызшы. А, походу, мынау не болып кетті? Мынау, еу, не болып кетті, бауырлар? Мыналар не? Ту, менде қатып жатыр. Ладно, не істеп жатсыңдар, роднойлар? Кеш, мойныма тұршы деп, бүкіл мойның отырғыза берсең, иә. Ладно, су бұрқақ. Қазақша сөйлейікші, достар. Қазақша сөйлеу модада. Қазақи балдармен нақышта, қазақи нақышта айтасың ғой. Короче, менің ең любимый сөзім ғой «короче» деген. Достар, осы моментті пайдаланып, тағы айтайыншы: аккаунтқа, өтінемін, подписка істеңдерші. Не істеп тұрсың? Не істеп тұрсың? Не істеп тұрсың? А, түрің жоқ. Қара, а мынау мынандай болып жатыр ғой, достар. Қара бет, қара бет, қара бет. Барзаққа барсаң да, бабаңның алдында қара бет, қара бет боласың ғой, бауырым. Мен жүрмін аяғыммен скейтбордты сүйретіп, қолымда ош, тележка бар. Магазин тонаймын деп едім, тонамайтынмын. Менде сеть ұстамай тұр ма или мыналар жүгіре алмай жатыр ма? Ладно, мыналарға тележка беріп қояйықшы. Қалай беруге еді? Қалай беруге болады? Еда тут нету. Мынау типа мынаны жазалап жатыр ма? Сен бұлай киінбе. Мен, давайте, мен сендерге диалог құрып беремін. Сен бұлай ки оше. Достар, бізде ойын аяқталған жоқ, тек қана техникалық ақаулар болып қалған болатын. Егер де Брукхейвен екінші бөлімін қаласаңыздар, міндетті түрде комментарийға жазып кетіңіздер.